Сәлем достар, біз бүгін баклажаннан өте дәмді әрі оңай салат жасайтын боламыз. Баклажан сырты хрустящий, жұп-жұмсақ болып шығады. Ингредиент көлемін описание бөліміне жазып өтетін боламын. Ең бірінші, екі баклажанды осылайынан турайтын боламыз. Мына видеода көрсетілген үлкендік осындай болуы керек. Кейіннен баклажанымызды бөлек ыдысқа салып, кукурузный крахмал салып, араластыратын боласыздар. Міндетті түрде кукурузный крахмал болғаны дұрыс. Кейіннен петрушка немесе кинзаны турайтын боласыздар, орташа көлемде қатты майдалап жібермеңіздер. Және де сковородкамызға май құйып қыздырып қоятын боламыз. Және творожный сыр, кез келген творожный сыр болады. Осылайынан турап алатын боласыздар. Кейіннен қызып тұрған майымызға баклажандарды салып, қызарғанша қуырып алатын боламыз. Араластырып тұруды ұмытпаңыздар. Және де 2 помидорды баклажанның көлемінде қылып турайтын боласыздар. Егер де черри помидор болатын болса, онда 2-ке бөле салатын боласыздар. Үлкен болса, осылайынан турайсыздар. Және де тарелкамызға кезек-кезек салатын боламыз, видеода көрсетілгендей. Творожный сырды ең үстіне салатын боламыз. Және де осылайынан соусты құятын боласыздар, бальзамический соус түсіне. Осы түрі маған ұнады, өте дәмді соус. Осылайынан құйып дастырханға қоясыздар, дастырханның көркін де ашады, әрі дәмді болады. Менің басқа да рецептерімді YouTube каналыма кіріп көрсеңіздер болады. Плейлист барлығы видеоның астында сақталған. Видео ұнаса, лайк басып, комментария жазып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар.